құрметті тұрсанттар, кәсіпкерлер, бүгін мынау кәсіпкерлер уақытында біздің алғашқы айтатын мәселеріміз мынау үкіметтің бағдарламасы бойынша қолдау қорының және де облысымызға қарасты максимум ырыс шағын несиелеу ұйымының беріп жатқан несиелеуі және де мынау кәсіпкерлер палатасының 100 бизнестің түрі туралы алған кітаптан алып, соны оқып, кеңес алып, кәсіпкерлер қызмет көрсету орталығынан несиеленіп, соны жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлермен болады бүгінгі түсірілім. Сондықтан мына айтарым, мынау бізде қаламызда 150 ырыс шағын несиелеу ұйымына адамдар құжатын тапсырған болатын. Оның 32-сі алып, 83 миллион 200 теңге алды. Қалғандары былтырғы қаржыландырған кәсіпкерлердің қайтармауына байланысты қазірге 118 адамның құжаты қаралу үстінде, қазір қаржы тоқтатылды. Соған байланысты ырыс шағын несиелеу ұйымы қазір құқық қорғау органдарымен бірлесе сол несиелерді қайтару жөнінде жұмыс жасап жатыр. Ал енді қалған мынау қорлар жаңа екінші санаттағы банктерден жобаларын өткізгендер қарастырылуда. Жылдың аяғына дейін бірнеше кәсіпкерлеріміз қаржыландыру мүмкін. Ал енді жаңа осы 100 шағын бизнес туралы кітапты оқып, өздерінің кәсібін ашып жатқан азаматтарды ары қарай көре жатасыздар. Сіздерді бұндағы бағдарламадағы осы үкіметтік бағдарламаны пайдаланып, өздеріңіздің кәсібіңізді ашып, отбасылық кәсіп ашып, ары қарай дамытуды, ауыл шаруашылығын дамытуды қолға алуларыңызға шақырамыз. Және де осы егін шаруашылығы жөнінде де біраз мәселелер көтерілді кәсіпкерлер палатасынан. Және ағын су мәселесі жөнінде біраз айтқан болатынбыз. Осы айдың 29 күні сағат 3-те әкімшілікте осы су мәселесі жөнінен облыс көлеміндегі су басқармаларын шақырып жатырмыз. Соған мына ауыл шаруашылығындағы Арыс Түркістан каналының су мәселесі жөніндегі ойларыңыз болса айтып, бұлау суды толық алмағандарыңыз жылда ауыл шаруашылығы өнімдерін толықтай алатын азаматтарды сол жиналысқа шақырамын. Осы айдың 24-ші күні сағат 10-да осы бастапқы жаңа кәсібін ашам дегендерге несиелеу жөнінде жиналыс өтеді. Соған келіңіздер. Ондағы мәселе Халық банкі мен кәсіпкерлік палата келісім шартқа отырған болатын. Мынау кәсіпкерлікті бастау жөніндегі несиелер берілмей жатқан болатын. Осыған ұсыныспен шығып, Халық банкімен бірлесе жұмыс істеп, кәсібін ашуға жаңа бастап стартып, былайша айтқанда, соны несиелеуге қол ұшын бермекшіміз. Сол туралы жиналысқа 24 күні сағат 10-да келсеңіздер. Және де осы кәсіпкерлердің біз кәсіподақ Түркістан қаласындағы өкілін сайламақшымыз. Өйткені кәсіпкерлермен басқа да соның жұмыскерлерінің арасында және мемлекеттік мекемелер арасында әртүрлі шағымдар түсіп жатады. Осыны шешетін кәсіптік ұжымдардың арасымен кәсіподақ арқылы шешуді ұсыныс жасап, ол кісілерді сол жиналысқа шақырып отырмыз. Қаламыздан бір өкілін сайлауға қатысыңыз.